Қымбатты көрермен, қайырлы таң. Бұл оңтүстік арнасындағы Таң Нұры таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы. Өлеткен әсем әннен кейін біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бағдарлама басында айтқандай, бүгін біз қонаққа баймыз. Кезекті қонақтарымыз студиямызға келіп жайғасты. Таныстырып өтейін. Рысдәулет Райымберді Аманұлы, Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан зерттеу университеті қосымша білім беру орталығының басшысы, техника ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессор. Сонымен бірге Болысбек Айдарбек Әлібекұлы, Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан зерттеу университетінің студенттік мәселелер жөніндегі департамент директоры, техника ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессор. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Уағалейкум ассалам. Көңіл күйлеріңіз қалай? Иә, таңғы көңіл күй қалай? Өте тамаша. Оқу жылы да соңына таяп қалды. Иә. Барлық жұмыстар сәтімен өтіп жатыр ғой. Бәрекелді. Енді өздеріңізді шақырып отқан себебіміз де белгілі. Бұйырса, енді жаз басталады, жаңа оқу жылына студенттерді қабылдау басталады. Осы орайда бізді таңдап тамашалап отқан оңтүстік жұрты, сонымен бірге еліміздің өзге де өңірлерін көріп жатқан талапкерлер болса, осы Әуезов университетінің тыныс тіршілігімен таныстырамыз. Сондықтан экраны алдынан алыстамаңыздар. Райымберді Аманұлы, Әуезов университеті жоғары және жоғары білімнен кейінгі білімнің үш деңгейі бойынша мамандар дайындайды. Магистратура біз бар, бакалавр, докторантура. Ал дәл өзіңіз басқарып отқан қосымша білім беру орталығы қандай жұмысты атқарады, міндеті қандай? Ал саламатсыздар, құрметті көрермендер. Жалпы алғанда қазіргі кезде білім беру саласында үлкен бір өзгерістер бар, тың өзгерістер бар. Қандай өзгеріс? Қазіргі кезде Қазақстанда жалпы қоғамда білім алудың негізгі үш формасы қолданылады. Ол формалды білім алу жүйесі, не формалды емес білім алу жүйесі және информалды білім алу жүйесі. Жаңа өзіңіз айтқан бакалавриат, магистратура, докторантура бұл формалды білім алу жүйесіне жатады. Яғни белгілі бір жерге тіркеліп, оқып бітіріп, куәландыратын құжат алынады. Бірақ қазіргі кезде қоғамның дамуы, техника мен технологияның қарқынды дамуы кез келген маманның белгілі бір деңгейде тоқтап қалуына мүмкіндік бермейді. Себебі үнемі қоғаммен бірге аяқ басып, техника мен технологияның дамуымен бірге жүру үшін ол күнделікті білім алу керек. Мынау қосымша білім беру дегеніміз бұл формалды емес білім алудың бір саласы. Біз немен айналысады? Біздің орталық жалпы Мұхтар Әуезов атындағы университет осы қосымша білім беру саласында жүйелі жұмыста жүргізіп келеді. Бізде сол қосымша білім беру орталығы бар. Сол орталықтың негізгі атқаратын жұмысы бұл бірінші кезекте бұл мамандардың біліктілігін арттыру жұмысын ұйымдастыру және өткізу. Екіншіден сол қосымша білім беру жүйесін әдістемелік қамтамасыз ету. Бұл қосымша білім беру орталығының негізгі алдында тұрған міндеттері. Ал қай бағыттарда жұмыс істейміз? Бұл біріншіден, біз өзіміздің профессор оқытушы құрамының біліктілігін арттыру бағытында жұмыс істейміз. Кез келген маманды дайындау бірінші кезекте ол білікті маманға тәуелді нәрсе. Сондықтан профессор оқытушы құрамы білікті болмастан, ол қазіргі заманның негізгі өзгерістерін тың жаңағыдай білімдерге ие болмастан, ол талапкерлерге, студенттерге қажетті білім мен дағдыларды бере алмайды. Сондықтан біз осы бағытта жұмыс істейміз. Екінші, біз өңірдің кәсіпорындары, өңірдің білім беру мекемелерінен келген қызметкерлерді арнайы ақылы қызмет көрсетеміз оларға. Білімін арттыру бағытында ақылы қызметтер көрсетеміз. Үшіншіден, бізде Салихалы университет деген жоба бар. Бұл Салихалы университет жобасы аясында біздер осы өңірдегі зейнет жасындағы азаматтарды қайта дайындаудан өткізіп, оларды қоғамдық өмірге белсенді араластыру бағытында жұмыс істейміз. Одан кейінгі біздің бағытымыз педагогтық қайта даярлау курстары деген бар. Бұл арнайы педагогтық білімі жоқ азаматтар үшін педагогтық қайта дайындау курсынан өтіп, жалпы білім беру мектептеріне барып жұмыс істеу мүмкіндігін алуға мүмкіндік береміз. Және ең соңғы бағытымыз бізде Huawei академиясы деген бар. Huawei академиясы бұл білесіздер Қытайдың өте осы IT саласындағы өте ірі компаниясы. Соның арнайы
құрал жабдықтармен таныстырып, сол компанияға жұмыс істеу үшін біз студенттерді қайта дайындаудан өткізіп, сол бағытта жұмыстар атқарамыз. Тамаша. Қазір бағыттарды жіктеп барлығын айтып бердіңіз. Соның ішінде жаңа педагогтарды қайта даярлау дедіңіз. Сонда осы бағытты толығырақ түсіндіріп кетсеңіз. Яғни арнайы педагогикалық білімі жоқ, басқа білімі бар маман сіздерді оқып мектепке жұмысқа кіре алады ғой. Мысалы қандай? Жалпы алғанда 2020 жылы қазір білесіздер министрлік екіге бөлінді. 2020 жылы білім және ғылым министрлігі болып тұрған кезде 17 наурыздағы 113 бұйрығы бар министрліктің. Сол бұйрыққа сәйкес педагогты қайта дайындау курстарын ұйымдастыру жайлы шешім қабылданған. Бұл кімдерге қажет? Міне, мәселен, осы жоғары білімді алып барды, ауылға барды. Білесіздер, ауылда жұмыс көп емес. Ауылдағы негізгі жұмыс ол мектеп, ол балабақша, ол айтайық жаңағыдай дәрігерлік мекемелер деген сияқты. Ал маманға, барған маманға жұмыс табылмады. Енді ол өзінің бағыты бойынша айтайық мектепте жұмыс табылды, бірақ оның білімі, базалық білімі оған сәйкес келмейді. Себебі біліктілік талаптарына сәйкес орта мектепте, жалпы орта мектепте жұмыс істеу үшін міндетті түрде оның базалық педагогтік білімі болу керек. Міне сол азаматтар осы курстарға келіп оқи алады. 6 ай курс 41 кредит, 6 ай оқиды. 6 айдың көлемінде олар 41 кредитке кіреді. Педагогикалық іс тәжірибеден өтеді. Сөйтіп барып, олар арнайы сертификат алады. Бұл қай бағытта оқиды? Бұл, мәселен, бұл жерде негізінен педагогикалық психологиялық модульдер қамтылған. Яғни бейіндік пәндер емес, педагогикалық психологиялық модульдер. Педагогика, психология, инклюзивті білім беру, жас ерекшеліктер физиологиясы деген сияқты пәндерді оқиды да, мектепке қажетті, педагогқа қажетті білімдер мен құзыреттіліктерге ие болып, сол сертификаттың негізінде ол заңды түрде жалпы білім беретін мектепке барып жұмысқа орналасады. Ол уақытша бола ма әлде? Жоқ, ол уақытша емес. Ол өзінің алдыңғы алған дипломына қосымша, дейміз ол біздің приложение сияқты болады. Егер сіз, мәселен, бакалавриатта 240 кредит игерген болсаңыз, қосымша 41 кредит егересіз, сонда 281 кредит болады. Сіздің дипломыңызға қосымша болады да, сіз онымен заңды түрде мектепке жұмысқа орналасасыз. Мәселен, сіз журналистсіз, журналистика бағытын бітіргесіз, тіл маманысыз, бірақ сізді мектеп жұмысқа алмайды. Енді сіз осы 6 айлық курсты бітірсеңіз, сізді осы салаға жақында онда білесіз. Міндетті түрде бейініне сәйкес тек қана сіз қазақ тілі әдебиетіне барасыз, қазақ тілі әдебиеті мұғалімін бітіресіз, сіз мектепке барып заңды түрде мектеп мұғалімі болып жұмыс істей аласыз. Тамаша мүмкіндік. Рахмет. Енді Айдарбек Әлібекұлы, басқа университеттен Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетіне қалай ауысуға болады, осы тақырып бойынша айтып өтсеңіз. Бұл да өте күрделі сұрақ. Саламатсыздар ма? Енді студенттеріміз біздің басқа университетте оқып жүріп, бізге өте көп өтініш береді. Өздеріңіз білесіздер, мысалы Алматы жер сілкінісі болды өткенде қысты күні. Даже шетелдерден, мысалы Турцияда шетелден жер сілкінісі болған кезде сияқты ауысуға өтініш білдірді. Енді қазір Құдай сақтасын, мына бағана солтүстік Қазақстан жақта өте су алып жатыр. Енді ол жақтан да студенттер келетін өтініштерді алдын ала қазір айтып жатыр. Енді бізге ауысудың негізгі жүзеге асуы ол каникул кезде, яғни демалыс кезде жүзеге асырылады. Ол август айында, тамыз айының 15 мен 25-нің арасында жылына екі рет, немесе қыстың күні қаңтар айының 15 мен 25-нің арасында қабылдаймыз. Енді сабақ кезде қабылдауға мүмкіндік жоқ, себебі сабақтың ортасында. Каникул кезде жүзеге асырылады. Ол үшін ол университеттен міндетті түрде өтінішін жазу керек, рұқсат сол жақтан алу керек, және транскрипт бағалары, яғни транскрипт дегеніміз бүкіл осының қанша, екі жыл оқыса екі жылдың бағасы, бір семестр оқыса бір семестрдің бағасы, соны алып келеді бізге, бізге өтініш жазады. Біз осы каникул кезінде оны бұйрық шығарып сентябрьдің бағана бірінші қыркүйектен бастап сабақтан жібереміз. Енді ол жерде бірнеше талаптар бар ауысудың. Ол мысалы біріншіден курстан екінші курсқа, енді мысалы қазір келіп жатыр, екінші курсқа келетін болса, ол міндетті түрде ол жақта бірінші курс бітіру керек. Кейбір студенттеріміз бар, бітірмейді, бізге екінші курсқа ауысамын дейді, ол мүмкін емес. Одан кейін екінші талабы міндетті түрде бірінші академиялық семестр жабылу керек. Көп жағдайда мысалы бірінші семестрдің студенттері қарыздар болуы мүмкін, академиялық қарыздары. Сөйтіп олар бізге ауыса алмайды, ол міндетті түрде сол жақта сол бірінші академиялық семестрін жабу керек. Сол екі талап міндетті түрде. Сонда ғана біз оны біз қабылдаймыз. Әрине біздің университетіміз әр уақытта ашық, қабылдауға біз әр уақытта дайынбыз.
айтып жатырмын, енді Шымкент енді өте ыңғайлы жер ғой. Жайлы қала. Жайлы қала. Алматыдан мысалы келетін өткен жыл өте көп келді. Енді біздің студенттеріміз енді ана Астана Алматы деп талап кергенде сол Алматысына кетеді. Сол жақта білім іздейміз деп та. Кейін қайтып келіп жатады бір курстан кейін, бір жылдан кейін, екі жылдан кейін не болып қалды деп сұраймыз ғой. Сөйтсек енді ол жақта қиын екен, күн көріс қиын, жататын жер тағы басқа деген сияқты да. Сондықтан енді Шымкент өте жайлы қала, жататын жатақханамыз да бар. Енді білім алу үшін мен ойлаймын, ол Алматы болсын, Астана болсын, Шымкент болсын, қазір ақпараттық заман. Барлық білімді кез келген жерде ала алады. Ол үшін біздің мен профессор оқытушы құрамымыз барлық білім бере алады. Сондықтан осы Шымкентте ақ, осы өзіміздің жерімізде ақ оқып, білім алып, бағанағы білікті дипломын алып жұмысқа кіруге мүмкіндік бар. Ал ақылы негізде білім алатын студенттер болсаған білім грантын алысу жұмыстары қалай жүзеге асады? Енді біз ол да жылына екі мәрте болады. Енді өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік грант бөлінеді мемлекет тарапынан. Ол әрине оның бәріне жетпейді, ақылы түрде оқитын студенттеріміз. Енді ақылыда жүріп оқитын студенттер міндетті түрде осы конкурсқа яғни қатыса алады. Ол үшін қандай жағдайда? Ол студенттеріміз, мысалы мемлекет грант оқып жүрген студенттеріміз, оқыла алмай оқуын тастап кеткен студенттер бар. Немесе басқа қалаға көшетін, басқа мемлекетке көшетін, әйтеуір сол грантты оқып жүріп грант тастайды. Сөйтіп ол грант бізде жылына екі мәрте конкурс ретінде біз үлкен конкурс ұйымдастырамыз. Жылына екі рет осы қаңтар айында және тамыз айында ол емтихан сессиясы біткеннен кейін өзінің бағаларына байланысты. Енді ол жерде кімдер алады ол грантты? Ол грантты сол мамандықта оқып жүрген бағалары өте жоғары, GPA-сы өте жоғары студент. Мысалы журналистика мамандығында бір орын босады дейік бірінші курста, соған кімдер қатыса алады? Сол журналистикада оқып жүрген ақылы түрде оқитын студенттердің бәрі қатыса алады, бірақ кім алады? Бір орын босаса, сол мамандықта оқып жүрген кімнің GPA балы жоғары, сол студент бір орын соны алады, сөйтіп сол грантқа өтеді. Жылына екі мәрте біз ұйымдастырамыз. Сол студенттер грант алады. Енді Айдарбек мырза, осы жаңа оқуды басқа оқу орнын ауыстыру бойынша кейде студенттер түсінбей жатады, жаңа мемлекеттік грантта оқитын студент ауыса ала ма осы университетке? Немесе ұлттық университетте оқитын студент, немесе жеке университетте оқитын, ол ешқандай заңда талапта жоқ қой? Ондай талаптар нақты жоқ. Мысалы, мемлекеттік гранттың өзі бірнеше түрге бөлінеді. Ол мемлекеттік грант, жалпы мемлекеттік грант. Одан кейін серпін бағдарламасымен берілетін, мысалы, оңтүстік өңірдегілер солтүстікке баратын серпін гранттары бар. Одан кейін бар университеттің өзіне беретін гранттар бар педагог мамандықтарға. Енді өкінішке орай бағана серпін бағдарламасымен ұтқан гранттар және сол университетке берілген педагог квотаға берілген гранттар олар сақталмайды, олар бізге грантымен ауыса алмайды. Ал жалпы грантпен берілген студенттер кез келген уақытта сол грантымен бізге ауыса алады. Ұлттық университеттен де келе алады, жеке университеттен де келе алады. Ақылы түрде оқитындар ақылға, грант оқитындар грантқа. Себебі қазір грант студентке беріледі дейсіз ғой. Грант студентке беріледі. Тамаша. Райымберді Аманұлы, енді өзіңізге сұрақ. Жоғарғы білікті мамандарға тәуелді екені белгілі, жаңа университеттің нәтижелі болуы. Ал осы тұрғыда сіздер жаңа оқытушы профессорлық құрамның біліктілігін арттыру процесін қалай ұйымдастырасыздар? Сол университетте жұмыс істеп жатқан мұғалімдердің біліктілігін қалай арттырасыздар? Дұрыс. Кез келген жағдайда бірінші маман шешеді ғой енді. Біздің университетте өзіміздің профессор оқытушы құрамының біліктілігін арттыру жүйесі жүйелі түрде ұйымдастырылады. Бұл заңның аясында Қазақстан Республикасы білім туралы заңының 37-ші бабы 4-ші тармағында жазылған. Әрбір оқытушы міндетті түрде 3 жылда кемінде бір рет біліктілігін арттыру керек. Біз осыған байланысты өзіміздің университет көлемінде біліктілікті арттыру жоспары бар. Мәселен, біздің университетте 1500-дай оқытушы болатын болса, ол деген сөз біз жылында 33% примерно 500-дей оқытушының біліктілігін арттыру ұйымдастырамыз. Ол қалай? Ол тақырыптық курстар бойынша өтуі мүмкін. Немесе әрекеттегі кәсіпорындар базасында жеке жұмыс жоспарының негізінде тағылымдамадан өтуі мүмкін, немесе арнайы жоғары оқу орындарының бейінді кафедраларының базасында жеке жұмыс жоспары негізінде арнайы жаңағы біліктілікті арттыру тағылымдамасынан өтуі мүмкін. Бұл курстардан өту алдын ала жоспарлап, әр оқытушы міндетті түрде өзінің оқытатын пәннің бейініне сәйкес өтеді. Әйтеуір өтпейді, әркім өзінің оқытатын пәннің бейініне сәйкес өтуі керек. Және міндетті түрде оқытушы келгеннен кейін
сол біліктілікті арту курсынан алып келген мәселелерді, жаңалықты ол өзінің оқытатын пәннің бағдарламасына енгізу керек. Мәселен, мен инженермін, мен заводқа барып, әзір білесі, заводта жаңа технология қолданып жатыр. Заводқа барып, мен соның бәрін көріп, міндетті түрде оқытатын пәннің алып келіп ендіремін. Егер сол кәсіпорындағы соңғы жаңалықтар оқытылатын пәнге ендірілмесе, онда студент онымен таныспайды деген сөз. Ол соңғы жаңалықтарды, соңғы дағдыларды қалыптастырмайды. Сондықтан жалпы құзыретті маманды дайындау ең алдымен құзыретті сабақ беретін оқытушыларға байланысты. Тамаша. Енді бұл жаңа өздеріңіздің оқытушыларыңызға байланысты. Ал өңірдегі кәсіпорындардағы мамандардың біліктілігін қалай арттырып жатсыздар? Енді құрметті әріптестер, жалпы біздің университет бағана айтқандай ашық. Бізге қосымша білім беру саласында 70-ден астам бағдарлама бар. Біз өңірдегі барлық кәсіпорындармен екі жақты келісім шарт жасағанбыз. Сонымен бірге білім беру жүйелері, мектептер, колледждер, жоғары оқу орындары кез келген жаңағыдай мекемелердің талап тілектері бойынша біз оларға курсты ұйымдастырып бере аламыз. 70 бағдарламадан тыс, егер бізге талап тілек түсетін болса, біздің мамандар соған сәйкес бағдарлама жасап, біз оны бағдарлама негізінде өткізіп, арнайы сертификат беріп, оны QR кодымен арнайы сайтқа енгізіп, олардың біліктілігін арттыру туралы құжаттандыра аламыз. Тамаша. Салихалы университет жобасы мен педагогтық қайта даярлау курстары жайлы айтсаң, жалпы бұл жобалар кімдерге арналған, оған қалай жазылуға болады? Педагогтық қайта даярлау бойынша жаңа айтып өттім. Салихалы университет бұл жоба соңғы кезде министрліктің стратегиялық жоспарында тұрған жоба. Бұл жоба кімдерге арналған? Салихалы жас деген ұғым бар. Күміс университет. Енді біз Салихалы университет деп, Серебряный университет, Салихалы университет. Себебі Салихалы жас деген ұғым бар ғой. Салихалы жастағы азаматтар. Жалпы ЮНЕСКО-ның жаңағы статистикасы бойынша қазір 2050 жылға барып әлемдік халқының 2 миллиарды ол салихалы жаста болады екен, яғни пенсионерлер, зейнеткерлер болады екен. Бірақ әзір білесіздер, халықтың жалпы жасы орташа жасы өсіп баратыр. Зейнетке шыққан азаматтар әлі күш жігерлі жұмыс істеу мүмкіндігі бар. Бұл Салихалы университет жобасы осы Салихалы жастағы өзінің жұмысын істеп, зейнетке шығып, енді басқа бір жұмысты бастаймын деген азаматтарға негізделген. Біз бұл бағытта қазір бізде 6 бағдарлама бар. Оның негізгі бағдарламасы бұл цифрлық куратор. Яғни Салихалы білесіздер, қазір заман цифрландырылған. Біз зейнеттегі жастағы азаматтарға, мәселен, ЕГОВ базасымен қалай жұмыс істейді, айтайық, жаңағы налогтарды қалай төлеуге болады, немесе әртүрлі анықтамаларды қалай алуға болады, қазір білесіздер, әлеуметтік желілер өте көп, әлеуметтік желілермен қалай жұмыс істеу керек деген сияқты, өз осы бағыттағы арнайы цифрлық куратор курсын ұйымдастырып, осы бағытта мамандар береміз. Одан кейінгі бізде бағбан деген курс бар. Мәселен, зейнеткерлеріміз Шымкент қаласының жағдайында айтайық, жеке үйде өзінің кішігірім бау-бақшасы бар. Оларды қалай күтіп ұстау керек, күзгі көктемгі жұмыстарды қалай ұйымдастыру керек деген сияқты. Яғни Салихалы университет жобасы осы зейнет жасындағы азаматтарды қазір қанша зейнеткер студенттеріңіз бар? Қазіргі кезде бізде 16 жаңағы тыңдаушымыз оқып жатыр. 16 тыңдаушы. Алла қаласа, әрі қарай біз осы бағдарламалар көбейтеміз деген ойдамыз. Сіздерге жүгіну керек, қабылдану. Иә, қабылдау үшін біздің телефонға жүгінуге болады. Соңғы сұрақтардың бірі болсын. Қазіргі кезде студенттер көктемгі емтихан сессияларына дайындалуда, иә, жалпы емтихан сессиясы қалай өткізіледі және шәкіртақы университеттерде кімдер алады, көлемі қандай? Екі сұрақты біріктіріп қойғым келді. Рахмет. Енді қазір бізде сессия дайындалып жатыр. Құда қаласа, біз 13 мамырда бастаймыз. Оған студенттер дайындалып, күнделікті. Енді біз емтихан сессиясы негізі 4 түрлі емтиханды тапсыра алады. Біздің университеттің 4 түрлі емтихан түрі бар. Оған жазбаша, тестік емтихан, ауызша емтихан, шығармашылық емтихан. Енді шығармашылық емтихандар шығармашылық мамандықтағы студенттер тапсырады. Ауызша емтихандарды кәдімгідей өстіп, сұхбаттасып тапсырады. Енді бұл жерде мен айтқым келгені, жазбаша емтихандарды университеттердің ішінде осы Қазақстан біздің университетте бірден бір деп айтсақ болады. Жазбаша емтихандар бұрынғыдай біз университетте үшкемен алып жазбайды оны. Компьютерде отырады, компьютерде клавиатурамен жазады, сұрақтардың бәрі автомат түрде келеді. Студент сол жерде жауабын жазады, оқытушыға автомат түрде өзінің жеке парақшасына барады. Оқытушы оны кімнің жауабы екенін де білмейді. Оқытушы соны тексеріп, өзінің бағасын қояды. Плагиат та сол жерде автоматтан антиплагиаттан өтеді.
бағана плагиаттың нәрсесінен сөйдетті, оқытушының бағалағанын кен студенттің жеке парақшасына барықты бағасы шығады. Яғни бәр автоматтандырылған, яғни ішқандай студентпен оқытушының арасындағы бағанағы қарым-қатынасының ашықтығы, ашықтығы қарастырып жасалған. Енді бағана шәкіртақы деп отқанымыз, енді мемлекет грант оқын студенттердің барлығы шәкіртақы алады. Әрине оны алу үшін міндетті түрде емтихан сессиялары 4-5 болу керек. 3 алмау керек, 2 алмау керек деген сияқты. Енді оның көлемі техникалық мамандықта оқитын студенттерге 41 мың теңге жобамен. Ал педагог мамандықта оқитын студенттерге 65 мың теңге. Яғни педагогтарға біздің президентіміз осы педагогтардың несін көтеру үшін оны жоғарылатты. Енді бізде президенттік стипендия дегеніміз бар, шәкіртақымыз бар. Ол 4-ші және 5-ші курста беріледі. Оның көлемі бағанағы мен айтқан шәкіртақыға 2 есе алады. 2 есе алады. Енді сонымен қатар магистранттарымыз бар, грант оқиын, докторанттарымыз бар. Магистранттарымыз 100 мың теңге көлемінде шәкіртақы алады. Ал докторанттарымыз 215 мың теңгедей шәкіртақы алады. Яғни бәрлеріңіз осы мемлекеттік грантқа түсуге шақырамын мен. Тамаша. Енді қорытынды өздеріңіздің таңғы тілектеріңіз болса, студенттерді шақырсаңыздар болады, болашақ талапкерлерді студент қатарына қабылдануға қысқа нұсқа. Мархабат, Райымбет Мырза. Құрметті мына оңтүстік өңірінің тыңдаушылары, жалпы алғанда Мұхтар Әуезов атындағы университет бұл оңтүстік өңірдегі Қазақстандағы алдыңғы қатарлы университеттердің бірі. Біз сіздерді осы университеттің қабырғасына студент болуға, тыңдаушы болуға шақырамыз. Келіңіздер, университеттің сіздерді дайындауға, құзыретті маман дайындауға материалдық базасы да жалпы алғанда құзыретті мамандарды жетеді. Келіңіздер, қажетті сұрақ болса беріңіздер, біз сұрақтарыңызға жауап беруге дайынбыз. Тамаша. Айдарбек Әлібекұлы, өзіңіз. Енді құрметті талапкерлер, сіздерді шақырамыз. Біз сіздерді білікті, білімді маман ретінде дайындауға әрқашан дайынбыз. Тамаша. Мінекей, қымбатты көрермен, бізде Әуезов университетінен арнайы мамандар қонақ болып сұхбат берді. Бұл сұхбатты біздің әлеуметтік желідегі YouTube арнасындағы парақшадан көре аласыздар. Біз хабарымызды әрмен қарай әуелеткен әнмен жалғаймыз.